Баршаңызға сәлем достар. Мен бүгін сіздерге сандық жайлы қызық әңгімемен бөліскім келіп отыр. Видеоны соңына дейін көріп лайк басуды ұмытпаңыздар. Сенесіз бе? Біздің үйде қайың ағашына жасалған сыртынан темір қапталып, мыс жапсырмамен ою-өрнектер салынған 6 бірдей сандық бар. Бір сандықтың төменгі жағына үлкен ағамның есімі жазылған. Бұл көнерген заттар бір бөлмені меншіктеп тұр. Аптасына бір рет кіріп, кілемін тазалап, еденін сүртіп қоймасақ, басқа күндері жан баласы кірмейді. Өткенде үйде кішігірім жөндеу жұмыстары жүргізілгенде, жеңгем екеуміз бөлмелердің орнын ауыстырып өзгеріс жасағымыз келді. Ата-анам демалысқа кеткен тұғын. Олардың келуіне тосын сый жасамақшы болдық. Сөйтіп, анамнан басқаны қызықтырмайтын әлгі сандықтарды сүйреп жүріп, жертөлеге түсірдік. Алтауының да іші тола, ауыр, есігінде қара құлып тұр. Ол бөлмеге жеңгемнің жатын бөлмесіндегі заманауи үлгіде жасалған сандықтарын шығарып, жүкті жинадық. Бір жұмадан соң келген анам тосын сыйымыздың тас талқанын шығарды. Тез арада сандықты өз орнына алып келуімізді тапсырды. Мен де жеңгем де себебін сұрамай айтқанын істедік. Кешкісін ашуы басылған соң мән жайды сұрағанымызда мынадай қызық мәліметтерге қанық болдық. Айналайындарым-ау деп бастады әңгімесін. Қандай ана болса да ұзатып жатқан қызына міндетті түрде сандық алады. Бұрындары 2 үлкен, 1 кішкентай сандық беретін. Үлкен сандықтың біреуіне жүк салатын, екіншісіне киім-кешек салатын да, кішісіне шай, тәттілер, кәмпит секілді заттарды салатын. Жаңа келіннің жүгін көруге ауылдағы бүкіл әйелдер жиналатын. Сандық ашар салтын жасап, келін түсірген үй дастархан жазатын. Сандық ашатын кісіге де қыздың анасы арнайы мата салатын. Бұл сыйды алудың өзіне ауыл әйелдері таласады. Келіннің артынан келген жүкті мақтаса, жаңа құдағидың мерейі өседі. Сынаса, келін қамығып қалатын. Қызының қамықпауын ренжімеуін қалаған ана сандық беруге ұмтылады. Қыз үшін ең қадірлісі де, киелісі де сандық болады. Байқасаңдар, сандық пен бесікті қанша тосса да сыртқа шығарғам жоқ. Бұл қасиетті заттар анамның көзі. Ішіндегі заттар жастық шағымның естелігі. Сондықтан да көзімнің қарашығындай сақтаймын. Көзім кеткен соң не істесеңдер де өз еріктерінде, ал қазірше ешқайсының тиісуші болмаңдар, деді анам көзіне жас алып. Сандықтың қазақ үшін маңызы зор. Оны әрбір үйдің төрінен орын алған сандықтар сайрап айтып тұрғандай. Сіз үйіңіздегі немесе жертөлеңіздегі сандықтың ішін ашып көріңізші. Жоқ дегенде шапан мен мата табасыз. Бұрынғы әжелеріміз, апаларымыз қуыс үйден құр шықпа дегенді қатты ұстанған. Сол үшін де сандықты матаға, сүлгіге, күміс жүзік пен білезікке толтырған. Достар, видеоның соңына да келіп жеттік. Егер сіздерге видео ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп лайк басып кетуді ұмытпаңыздар.